жаңы жылда салтқа айланған қандай адатыңыз бар? Бақтыгүл Бадиева, дастарқонымдағы 3 тамақтың бірі сөзсіз үндік болушы керек. Айымдар бірінші кезекте дастарқонды толтыруны ойлайды емеспіз бе? Мен дағы жаңа жыл келе жатқанда қандай тамақтарды, салаттарды жасайым деп көп ойлана бастаймын. Жаңа жылдық дастарқонымда 3 түр тамақ болса, оның бірі сөзсіз түрде үндік болушы керек. Кішінекей кезімде апам әрдайым үндік бұшыртшы. Мен дағы бұл салтты қарманып келем. Арнис, жақындарыбызға Аяз ата, Аяз қыз болып барамыз. Жыл сайын келіншегім Альбина екеуіз Аяз ата жана Аяз қыздың киімдерін киіп, баштығыбызға белектерді толтырып алып туған туышқан, жоро жолдош, қоңшыларыбыздың кичинекей чүрпілерін түнкі 12-ге дейін құттықтап келебіз. Үйіне айттырбай кіріп барсақ ата-енелер сүйініп, балдары болса қайдан көрдім еле дегенсіп, же жақын келе албай, же таны албай, айтор қызық еле көрініш болады. Айпери Кубик қызы, саат 12-де қандай болса да үйде болып қалышыбыз керек. Біз кичинеке кезибизден эле атам жаңы жыл үй бүлөлүк майрам. Аны жакындарың менен тосушуң керек деп айтып жүрүп, бизде ошондой түшүнүктү калыптандырып койгон. Ошондуктан 12-ге чейин башка жумуштарыбызды бүтүрүп, 12 болгондо кандай болсо да үйдө, дастархон четинде олтуруп калышыбыз керек. Биздин үйдүн башкы талабы ушул. Роза Шакирова, қарыздардан құтылам. Жаңы жыл келе жатқанда еле алған қарыздарым еске келіп, алардан құтылуының жолын іздеп қалам. Майда чүйде болса да қарызым қалып қалса, кейінгі жылы қарыздан башым чықпа чудай сезіліп, тез құтылуға арекет қылам. Аннан сыртқары келген жыл арулықты, тазалықты алып келсін деген ниетті. Үйімді кір қалтырбай жуып тазалап, иретке келтірем. Кенже Дүйшеева, жыл жаңырарда идиштердің топтомы сатып алам. Менің жаңы жылдық бірінші жылдағы дастарқоным екінші жылға оқшош бойды. Жада қалса идиш аяқтарға чейін жаңылап қойып, дастарқонның көркін ашқанда салт қылып алғам. Былтыр сары түстегі идиштердің топтомын алсам, бұйыл ақ түстегісін алып қойдым. Тотомидин Жолдошов, 6 саат мончоға түшім. Жаңы жыл үй бүлөлүк майрам болгондуктан 31 декабрды келинчегим жана балдарыма арнайм. Келинчегим 2 кызымды, мен 2 уулумду алып түшкү 12-ден баштап кечки 6-га чейин мончого түшүп келүү салтыбыз бар. Мончодон чыгып алып үйгө барып, чогуу чаран дастархон даярдап, жыл жаңырар саатты күтөбүз. Маектешкен Айгерим Токтобай кызы. Булак Lady KJ.